Және бүгін Арман кезекті рет өзінің мансабындағы жауапты жекпе-жегінің біріне шығуда. Сонымен, құрметті ханымдар мен мырзалар, қымбатты Найза ТВ YouTube арнасының көрермендері, Алматы Арена, дайынсыздар ма, ағайын? Бұл Найза Fighting Championship 34 турнирінің co-main жекпе-жегі. Ең жеңіл салмақ дәрежесінде 3 раундтан тұрады. Ханымдар мен мырзалар, ендеше қос жауынгермен таныс болыңыздар. Алаңның көк бұрышында кәсіпқой рекорды: 6 жеңіс, 2 жеңіліс. Оның бойы 172 сантиметр, салмағы 57 келі. Баку, Азербайджан. Қарсы алыңыздар, Серхан Валил! Оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышындағы жауынгер, кәсіпқой рекорды: 11 жеңіс, 3 жеңіліс. Оның бойы 171 сантиметр, салмағы 57 келі. Алматы қаласы, Қазақстан Республикасы. Қарсы алыңыздар, Арман Мұстафа Өзтүрік Ашимов! Рефери Манап Кабдиев. Орта, ереже сақтаймыз. Ереже бойынша үш раунд, 5 минуттан. Сәттілік, бұрышқа. Ардақты жанкүйерлер, енді Алматы Аренадағы ерекше атмосфераны өздеріңіз де осы эфир барысында байқап отырған боларсыздар. Бүгінгі кештің басты айқасының бірі Арман Әшімов пен әзербайжандық Серхан Валели арасындағы кездесу. 57 келі салмақ дәрежесі. Ал енді, Асу, бұл тұста Арманның басымдықтарын атай өтсек. Арман өз мәнері бойынша қарсыласын торға тақап, сол жерде оған суетиться етуге сәттер беріп жатыр. Сол сәтте өзінің сүйікті ударымен, сүйікті оң қолымен құлатады деген ойдамыз қазір. Әзірше бәрі Арманның диктовкасымен болып жатыр. Ешқандай немесе салқынқандылықпен, ең бастысы сол сәтті, моментті ұстап алатын Арман болса болды. Соған үміт етіп отырған Арман бауырымызға. Иә, сөзсіз, бұл Арманның жаңа ғана мансабында біраз уақыт үзіліс болғандығын айтқан едік. Осы М1 челлендж тұжырымы бойынша Арман 6 жекпе-жек өткізді. Соның Өзі алтауында ұрып, өзі шабынып құлап отыр әзербайжандық спортшы. Әзірше Арманға кішкене, о, міне, осы өзінің корондық ударларын қолдану керек деген ойдамын. Арман өзіне тән ширақтығын қазір іске қосты. Шындығында әзербайжандық файтер жасқанады Арманның соққыларынан, ол түсінікті. Және Серхан Валил енді қаншалықты өзінің айла тәсілін жүзеге асыра алады екен. Тік тұрып төбелесу мәнерінде жалғасуда бұл айқас. Арман барынша өте тамаша оң қолмен құлаштап ұрған соққысы, тағы бір соққысы қарсыласының ішіне өтті. Арман бауырымыз өзінің тұрып төбелесу әдісін әдемі қолданып жатыр десек те болады. Бұл жерде ешқандай оның тұрып төбелесу әдісіне ешкімнің несі жоқ, алып қояр. Міне. Бұл тек осы қуалаған кезде міне жақсы күтіп алатын несі бар еді, қолдары. Яғни қарымта шабуылдау мәнері Арманның қазір енді іске қосылуы тиіс осындай қарсыласының алға ұмтылған сәтінде. Алматы Арена тіпті орнынан тұрып кеткендей, бұл атмосфера Арманға сөзсіз қосымша күш жігер беру қажет. Әрине. Бірақ Арман асығатын емес. Мына қарсыласы бір Стандартсыз қарсылас деп айтсақ А, болады, яғни өйткені бір Арман үшін ебедейсіздеу қарсылас секілді. Иә, ебедейсіздеу, қозғалыстарының бәрі бір тұрақты, өзінің стойкасы жоқ. Өте жақсы бауырдан тиген соққы және жекпе жек аяқталды. Міне, Арман бауырымыз өзінің стойкасын әдемі қолданды, сондықтан жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Осындай жеңістерімен әбден күткен қазақ елі Арманның. Шындығында Әдемі Арманның нокаут. Найзадай Жақтан болмаса да, қадалған бүйрегінен ұрып, нокаутқа жіберді. Мынау енді Арманның найза секілді қарсыласының денесіне дарыған бір соққысы болды. Өйткені мұндай соққылар, Асу, өзің мынау спарринг де, барысы болсын, білесің ғой, ауыр болады ұрғаннан мұндай кейін, соққы. бүйрегінен ұстап алғаннан кейін, ары қарай неге қанпезерлікке салынбай, басынан добивание Иә, иә, иә. кішкене жай ғана көрсетіп, өзінің Өте жақсы қарсыласына атап деген өттің, сыйластығын көрсете шындығында. білді. Өте жақсы атап өттің, өйткені Арман осы кәсіпқой, қазақстандық кәсіпқой ММА-дағы бір джентльмен азаматтың бірі деп айтуға болады. Әрине. Өйткені сондай артық іс қимылы жоқ, өзінің октагондағы жұмысын 5 плюс дейтін бағаға атқара білетін азамат. Бүгін тағы мансабындағы жарқын, ұзақ уақыт үзілістен кейінгі жарқын жеңіске қол жеткізді. Техникалық нокаутпен жеңген Арман Мұстафа Өзтүрік Ашимов! Арманды тағы бір мәрте жеңісімен құттықтаймыз, ардақ жанкүйерлер. Бізді қуантты. Арманға рахмет.